Мәжілісте жастарды жұмыспен қамту олардың өз потенциалын кеңінен пайдалануына мүмкіндік жасаусынды өзекті мәселелер талқыға түсті. Ресми орган таратқан мәліметке сүйенсек, жастардың 92%-дан астамы жұмысқа орналасқан. Жас буын өкілдеріне техникалық және кәсіптік білім беруде бір ізге қойылған. Соңғы 2 жылда 25 мың адам осы бағыт бойынша шеберлігін шыңдапты. Осы жылы тағы 21 мың адамды кәсіптік біліммен қамту жоспарланған. Жастарды кәсіпкерлікке тарту үшін бірнеше бағдарлама іске қосылған. Жастар үшін жаңа бизнес идеялар дамытуға 200 айлық есеп көрсеткіші шамамен 600 мыңға теңгеге дейін мөлшерде өтеусіз гранттар беріліп жатыр. Аталған гранттардың 11 мың жас адам пайдаланып өз кәсібін бастап кетті. Қазір жастар тәжірибесі жобасы іске асырылуда. Ол бойынша жас мамандар 6 айлық жұмыс тәжірибесінде жинақтайды.